Дұға қабыл болатын уақыттар. Жүректен шыққан тілек жауапсыз қалмайды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Құрметті оқырмандар, адам баласы бұл өмірде не іздейді? Тыныштықты, жауапты, жүрегіне жұбаныш болатын бір белгісін іздейді. Аллах тағала құлымен сөйлеуді жақсы көреді. Бірақ дұғаның да ерекше қабыл болатын уақыттары бар. Бүгін сол қасиетті мезеттерді бірге еске алайық. Арнаға тіркеліп, лайк басып, жақыныңызға тарата отырыңыз. Түннің соңғы бөлігі ең құнды уақыт. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан: Раббымыз әр түннің соңғы 1/3-інде көк аспанға түсіп, кім менен сұраса беремін, кім дұға етсе қабыл етемін дейді. Бұл тахажуд уақыты. Барлығы ұйқыда, ал сен Алланы еске алып отырсаң, бұл ерекше жақындық. Тіпті 2 рәкат болса да көзің жасқа толып, «Я Алла, мені өзіңе тапсырдым» деп дұға ету тағдырды өзгертетін дұға. Екінші, азан мен қаматтың арасы. Азан айтылды, жүрек селт етті, ал көп адам сол сәтті өткізіп алады. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам азан мен қамат арасындағы дұға қайтарылмайды деген. Бұл уақыт қысқа, бірақ өте күшті. Телефонды қойып, алаңдамай 3-5 минут шын жүректен сұрау жеткілікті. Үшінші, сәждеде жасалған дұға. Адам Аллаға ең жақын болатын сәт сәжде. Сәждеде тек арабша емес, жүрегіңдегі сөзбен де сұрауға болады. «Я Алла, жүрегімді тыныштандыр, балаларыма тура жол бер, ризықты берекелі ет». Сәжде құлдың ең әлсіз, ең шынайы кезі. Ал Алла әлсізді жақсы көреді. Төртінші, жұма күні ерекше сағат бар. Жұма күнінде бір қасиетті сағат бар. Сол сәтте жасалған дұға міндетті түрде қабыл болады. Ғалымдар көбіне 2 уақытты айтады: асыр намазынан кейін немесе имам мінберге шыққаннан намаз біткенге дейін. Бұл күні дұғаңды көп қыл, тіпті үндемей отырып жүректен сұрасан да жеткілікті. Бесінші, жаңбыр жауып тұрған уақыт. Жаңбыр Алланың рақымы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңбыр жауып тұрған кезде дұға қабыл болады. Сол кезде терезеге қарап, жаңбыр тамшысын сезініп, ішіңнен дұға ет. Бұл да сирек берілетін мүмкіндік. Алтыншы, ауыз ашар сәті. Ораза ұстаған адамның дұғасы қайтарылмайды. Әсіресе ауыз ашардың алдындағы соңғы минуттар, әлсіреп, сабыр сақтап отырған сәт. «Я Алла, сен үшін сабыр еттім» деп дұға ету өте әсерлі. Жетінші, зұлымдық көрген адамның дұғасы. Көңілің сынған сәтте жылап тұрып айтқан дұға да қабыл болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам зұлымдық көрген адамның дұғасы мен Алланың арасында перде жоқ. Бірақ дұғаң қарғыс емес, әділдік пен сабыр сұрау болсын. Қорытынды. Құрметті оқырмандар, дұға жай сөз емес, ол Алламен байланыс. Мүмкін сен сұраған нәрсе бірден берілмеген шығар, бірақ кешіктіріледі, жамандықтан сақтайды, немесе ақыретке сауап болып жазылады. Ең бастысы, дұғадан қол үзбе. Егер бүгінгі ақпарат пайдалы болса, лайк басып, пікірге әмин деп жазып, каналға жазылуды ұмытпаңыз. Алла баршамыздың дұғамызды қабыл етсін.